сәлем құрметті оқырман. Киелі нұрның жаратылуы туралы айтпақпын. Аллах тағала Алла елшісі еш нәрсе жаратпастан бұрын пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның киелі нұрын жаратты. Тәфсир және хадис ғалымдарының көпшілігі хақта Алла өз нұрынан әсемдік пен бір негіз жаратып, одан бүкіл жаратылысты кезегімен пайда еткізді. Бұл негіз нұр Мұхаммед саллаллаху ассаламның нұры деп аталады. Барлық ұрық пен дененің бастауы мен шығуы көзі осы негіз болып табылады деп хабар берген. Сахабалардан Жабир бин Абдуллах бір күні: «Я Расулаллах, Аллах тағала ең әуелі нені жаратты?» деп сұрағанда, бәрінен бұрын сенің пайғамбарыңның, яғни менің нұрымды өз нұрынан жаратты. Бұл кезде ләу, қалам, жұмсақ, ұзақ, періште, көктем мен жер, күн, ай, адамдар мен жандар жоқ болатын деген. Мұхаммед алейхиссаламның нұры адам алейхиссаламның жүрегі мен денесі жаратылғаннан кейін оның екі қасының арасына қонды. Адам алейхиссалам өзінің рух берілгеннен кейін маңдайында шолпан жұлдызы сияқты жарқырап тұрған бір нұр бар екенін сезді. Адам алейхиссалам жаратылған кезде хақта Алла оған: «Ей Әбу Мұхаммед, яғни ей Мұхаммедтің әкесі» деген жүрекпен түсініп: «Я Раббым, маған неге Әбу Мұхаммед дедің?» деп сұрағанда, Аллаху Тағала: «Ей адам, басыңды көтер» деді. Адам алейхиссалам басын көтеріп қараған кезде, арчи, «Е Алла, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам нұрдан жазылған Ахмед деген есімін көреді. Сонда: «Я Раббым, бұл кім?» деп сұрайды. Аллаху Тағала: «Бұл есімнің тегіңнің шығатын бір пайғамбар. Оның есімі көктерде Ахмед, ал жерде Мұхаммед. Егер ол болмағанда сені жаратпас едім» деп, жер мен көкті жаратпас едім деп айтқан екен.